Батыс қазақстандық спортшылар каратэден әлем чемпионатында алтын алды. Жарыстар 9-11 қыркүйек аралығында Пардубице қаласында өтті. Бұл 42 мемлекет қатысқан 12-ші әлем чемпионаты. Қазақстан құрамасында 33 спортшы болса, оның 6-уы Батыс Қазақстан облысынан. Каратэшілеріміз алтынға қол жеткізді. Bizim obusumuzdan, şimdi özümüzden mıhtı degen sporçularımız bir yıl boyu jınağı tandaudan ötülüp olsa jekpe-jek sport mektebinin 4 sporçu qatıstı jana obus federasiyasından 2 sporçu qatıstı. Alim чемпион болған Кайырғали Нұрислам 12-13 жас арасында 44 килограммда қарсыластарын бәрін таза жеңіп алим чемпион болды. Жігіттер бұл спорт түрімен кішкентайларынан айналысады. Олар әлем чемпионатына бір жыл дайындалған. Қуантарлығы жүлдемен оралды. Осы әлем чемпионатына мен жақсы дайындалдым. Өзі күніне 2 тренировка болатын еді әлем чемпионатына дайындыққа. Ағайынды Рамиль мен Шамиль де олжалы оралып, бірнеше жүлдемен ата-аналары мен бапкерлерін қуантты. Көп балалы отбасынан шыққан балақайлардың биыл алғаш шетелге шығуы. Осыған дейін Әзербайжанда да жетістікке жетсе, алдағы уақытта Түркия мемлекетінде өз бақтарын сынауға дайындықты бастаған. Рамиль мен Шамильге сәттілік тілейміз. Мы готовились несколько месяцев на эти соревнования. Біз жарысқа ұзақ дайындалдық. Қарсыластар мықты болды. Алда үлкен жетістіктерге жетіп, әлем чемпионы атану арманым. Менен әлем чемпионатына бірінші рет бардым. Сонда мен қорықтым, онда күшті балдар болады деп. Онда күшті балдар және кішкене жаман төлесетін балдар болды. Менен солай Турциядан келген баламен шықтым да, соны жеңіп кеттім. Солай үшінші орын алдым. Жасөспірімдер арасында Нұрәлі Иқсат пен Арина Якубина күміс жүлдегер атанды. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы өзін жоғары деңгейде көрсете білген. Жаттықтырушыларда алда бірқатар халықаралық турнирлер күтіп тұрғанын, оларға тыңғылықты дайындалу керектігін айтады. Ендеше жас спортшыларымыздың дені сау, жеңісті күндері көп болсын.